Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңызба? Россияның радиосының FM-ның Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Ислей таған пенсионерлерге пенсияды индексация етуі қаралады. Өкімет Думадың пленарлық кейінінде Конституцияды түрлендіру бойынша іші комиссиядың ағзасы Талия Хабриева өзінің сөзінде бұлай деген. Юридический яқылауы өсу туыл да, социалық стандарты бір еріклі ақында сөз жүреді. Явап тек біреу, индексация ету болмаға қаралады. Конституцияға сондай түрленісі кіргістілінмеген. Айтып озайық. Россия Федерациясының Өкімет Думасы, Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің Конституцияға түрленістер кіргізуі бойынша ойма сағат етуін әлі де бардырады. Россия Федерациясының президентінің кеберуі, яс әйелдерді беріктпеге амал берейі. Россия президенті Владимир Путиннің Россия Федерациясының федералық генаны етілген кеберуі, Өкіметіміздің бас ямағат политикалық өзгерістерінің бірісі болады. Сонма байланысы болып, Дағыстан Республикасының халық кенінің депутаты, Республикалық парламентінің құрылыс, тұра коммуналық хазяйство, көлік ен байланыс бойынша комитет председателі Мұрат Мамаев бұлай деп ойын білдірген. Россия президентінің еберуінің бас пункты ем мәнесі ол еліміздің демографиялық әллеріні ес ету ем соны игілендіру. Біздің есімізде 1990-шы йылларда ойсыз жүртілген рынок реформаларының сырағысында түзілген авыр социал-экономикалық әлдерде еліміз бойынша балалар туығы кемегені. Бүгілдерде сол демографиялық шұқыр айлақты өткір сөзіледі. Ястар саны аз, есі әдімдер саны көп. Ол зат өкіметіміздің келектегісіне қауфлық тудырады. Президенттің еберуінің іштелігі сол мәселемен тар байланысы демеге сүйемен. Менің ойыма көре, Владимир Путиннің еберуінде елімізде балалардың туғын өстіру үшін белгіленген программалар ен проектлері бас деп, бізде аз санлы халқылар үшін оңайлы. Аз болса да айелерді сақылау, балаларды асыл ету яқтан өкіметіміздің етпеге оңлана таған бастапқы материалық ярдамлары болады дер едім. Елбетте, президенттің айтуы ман, бара тұра, бұл мәселеге тағы да айырым мәні берілек екен. Мен ол затты көңіл ярдамы деп те айтар едім. Неге десе, еліміздің етекшісі, ана капиталын ендігісі бір бала туған әйелге де беру ақында айтуы ман, ең басылап, яс әйелдерді, ясларды қолтықлауды бас мәселе деп санайды. Оларды әйел құруға, балалар өстіруге шақырады. Дұрысында да, Путин белгілеген материалық ярдамлары яс әйелдерді беріктпеге амал берейік. Бізде өз яғымыздан Путиннің еберуін жамағатқа жеткіру үстінде құлығымызды бардырамыз. Ұлы еңудің 75 жылдығына 1000 шаралары. Махашқала басының орынбасары Запир Алхасовтың айтуы бойынша, ұлы аталы соғысында еңудің 75 жылдығына бағысланып, естелік емданқ жылында республикамыздың бас қаласында көплеген культура массалық шаралары өткерілмеге деп қаралады. Есаплауға көре, олардың санлары 1000-нан да артады. Сол шаралар бәрісі де ветеранларға үкін ес ету, естелікті ерлерді аяқ үстіне салу, соғыстық мемориалларын ем батырлердің қабырларын қайтадан яңырту. Юбилейге әзірлік көру рамкасында, культура ошақларында, білімлендіру ем спорт организацияларында, ерлік дерістері, тарихлік диктантлары, тематикалық викториналары, түрлі ёсықты йолығысылар, түгірек сыпыралары, концертлер ем басқалай түрлі затлары болаяқлар. Оларда онлаға мұмақаш қалашылар ұртақласадылар. Онан басқалай, басқалада юбилей байрамы алдында естеліклі вақтасы өткөрілуйік. Ұлы аталық соғысының ветеранларының үйлеріне бару, йолығысыларға шақыру ету болаяқ. Махашқалада юбилей жылында орталық өзгерісі 9 май күн еңу күнін байрамшылау болады. Асыл шарасы Ленин атындағы майданында өткөрілмеге қаралады. Мұнда митинг болаяқ.
митингтен соң техника парады ұйғыланады. Оны басқалай болып, өлімсіз пол колоннасы кепленеді. Әдет бойынша ол Радо бульварына дейін бүрейіп. Шараларда біздің ауылдастардың соғыста көрсеткен егітліклері, ерліклер ақында хабарлау етіліне ек. Бәрі де шаралар бек манелі ем қызықлы болмаға қаралады. Оға әзірлік көру сосы күндерді оқ басланған. Үйкен қызықсыну тудырған. Қызлар коньяк заводының баспас службасы білдіретіған кепті Германияда «Ясыл Юма 2020» деп аталған экология яғынан таза товарларының продукцияларының выставкасы болып өткен. Оға өзінің ішкішілік продукциясын «Қызлар коньяк заводы» салған. Сосы завод продукциясы қайбір Европа ем Азиат елдерінің вәкілдерінде үйкен қызықсыну тудырған. Берлинде сосы халқылар ара сауда выставкасы 85-ші болған болып көрінеді. Дүниядың саулы ерінен 1800 товар болдырушылары өз продукцияларын ерлестірген болыптылар. Россиядан онда 20 регион болған, соларың ішінде ем бізім Дағыстанда. Бізім ішкішілік продукцияларға өздерін қызықсынуларын Франция, Швейцария, Германия, Қытай, ем басқалай республикалары көрсеткен. Қызлар коньяк заводының директор Евгений Дружинин айтқанлай, Европада бізім коньяклар еңді егілдерінің санына кіріген, ем соныман сатып алмаға оны көбісі яратқан. Біз соңғы хабарларды бердік.